Сәлеметсіздер, құрметті көрермендер, сіздер IT сервис KZ каналын көріп отырсыздар. Бүгін бізге ремонтқа Samsung A6 2018 жылғы телефон келіп түскен болатын. Қандай мәселемен? Телефонда Google аккаунт бұғатына құлтанып қалған телефон. Телефонда заводтық параметрлеріне форматтаған, яғни hard reset деп айтып жатамыз. Телефонның бетінде кодын ұмытып қалып, телефонда кнопкалары арқылы толықтай форматтаған. Телефон форматталған соң, осылай Google аккаунт бұғатын сұрап қалған. Яғни бұл бұғатты үй жағдайында қалай шығаруға болатындығын сіздер осы видеода көретін боласыздар. Сонымен сіздер подтверждение аккаунта деген жерге келген болсаңыздар, Samsung A6 2018-де, мына жерде бізде далее басылмайды, мінекей қараңыздар. Видите электронный адрес, электронный почты, пароль, номер телефона деп бізден сұрап жатыр. Сіздер осы бөлікке келген болсаңыздар, онда артқа қайтасыздар. Артқа қайтасыздар. Және телефонды Wi-Fi-ға қосып алуларыңыз керек болады. Одан кейін бізге кішкене дайындық керек болады, достар. Мен телефонға сим-карта мен флешка салып қойған болатынмын. Яғни ол сим-карта мен флешка не үшін? Телефонға бізге керек болады қазір. Кез келген бір істеп тұрған сим-карта саласыздар, және флешкада маған керекті файлдар бар. Ал сим-картаға қазір біз SMS жіберетін боламыз. Мінекей сіздер сим-картаны салып, телефонда сет шығып тұрғандығына көз жеткізулеріңіз керек болады. Сонымен ары қарай біз іске кірісетін боламыз. Ал флешкаға келетін болсақ, флешка сіздерге маңызды емес. Менде енді керек файлдарды мен интернеттен жүктеп алмастан, алдынан жүктеп қойған болатынмын. Соларды мен флешка арқылы қолданатын боламын. Ал сіздерге ол файлдардың сілтемесін осы видеоның астында описанияға қалдыратын боламын. Сонымен сіздер номерді салған соң, бізге екінші тағы да осыны смартфон телефон керек болады. Мен жағдайымда ол G5 2016 жылғы телефон. Неке, бізде мынандай HSMS деген сіздерге файл приложение керек болады. Осы файлды сіздер телефонға орнатасыздар, екінші телефонға. Ол жерден сіздер push SL деген жерге кіріп, жерге мына телефонда тұрған Samsung A6-да тұрған номерді мына жерге сіздер жазасыздар оны. Ал менде ол контактімді сақтап қойған болатынмын. Неке FRP номер деп осылай номерді жазасыздар. Одан кейін мына жерге мына үш use деген тұр ғой, use деген. Сол жерде сіз ортасына таңдап, мына жерге 3W нүкте қазір нүкте youtube.com деп жазасыздар. Және жазылған кезде арқасында бір араларында ешқандай бір бөліктер болмау керек. Орысша айтқанда правил деп айтамыз ғой біз. Кешіресіздер, адамдар келіп мазалап қалған болатын бутигімізге. Сонымен мына жерге номер жазып, мына жерге youtube.com деп жазасыздар. 3W youtube.com деп. Және мына жерде send va push l дегенді басасыздар. Қараңыздар, қазір басамыз, телефонға не келеді? SMS келеді біздің. Мінекей, басылды. Send message sent, SMS кетті деп келді. Және мына жерде push сообщение. Мына телефоннан номерді бізге келіп тұр. youtube.com. Біз бұл жерде окейді таңдаймыз. Сонымен біз телефонда бұл істердің барлығын біз YouTube-қа кіру үшін істедік. Телефонда YouTube приложениесіне. Енді біз YouTube-қа кірдік, YouTube-тың мына жерде кішкене адамның белгісі болады, соған басасыздар да, ол жерден услуги использования дегенге кіресіздер. Және бізді ол YouTube стандартта Google Chrome браузеріне лақтырады. Ол жерден продолжить, далее пропустить дегенді таңдайсыздар. Енді бізге екінші телефон бізге қажеті жоқ қазір. Біз енді осы бір телефонмен жұмыс жасайтын боламыз. Мінекей, Google Chrome-ға кірдік. Мына жерге сіздер сол файлдарды жүктесеңіздер де болады. Не болмаса, осы видеодан алуларыңызға да болады. Осы видеоның астында сілтемені сақтап алып, сол файлдарды қолдансаңыздар да болады. Не болмаса, мына жерге автомат түрде қазір жазсаңыздар болады. Ал менде ол файлдар жүктеліп қойған. Сондықтан мен флешкадан оларды орнатып қолданатын боламын. Мен ол үшін Maps деп жазамын. Яғни мен My файлы деген приложениесіне кіруім керек. Google Maps. Бұл жерден пропустить.
Егер сіздерде флешкеге өтіп қойған болсаңыздар, осылай істесеңіздер болады. Мына жерде ақ белгіге басамыз. Бұл жерде окей. Біз Google картаға кірген себебіміз ол біздің координатымызды анықтау керек. Мына жерде ақ белгіге баса бересіздер, мінекей. Ол біздің мекен жайымызды анықтады. Бұл біздің жағдайымызда абай автобекеті. Енді біз астында путь деген көк белгіге басып, Кудаға өзімізге жақын болған бір қаланың атын жазамыз. Менің жағдайымда ол абай. Қала дегенімізді бір аула әкімшілігі ма? Енді ол біздің немізді белгілеп береді, уақытымызда қай жаққа жүресің деген сияқты. Енді ол жерден біз путь дегенді басып, окей дегенді басасыздар. Және жоғары жақта микрофонның белгісі шықты. Микрофонның белгісіне басып, открой Google деп айтасыздар. Келіңіздер байқап көрейік. Открой Google. Яғни біз Google Now приложениесіне кіреміз осылайша. Енді картаны біз төменге қарап олай өшіріп тастасақ болады. Мына жерден закрыть дегенді таңдайсыздар. Поискқа my деп жазамыз. Яғни бізде енді my файлы автоматты түрде мына жерде шығарып береді. Енді біз my файлына кірдік. Ол жерден флешке кіріп мен APK-ға кіремін. Ол жерден 801 APK дегенді басып мына жерде настройка дегенге басасыздар. Жерде разрешить только для этой источник дегенге басып, артқа қайтамыз. Бір рет артқа қайтсақ, енді аккаунт, яғни бұны орнат деп тұрады бізді. Установить дегенге басасыздар. Бұл жерден готовын таңдаймыз. Келесі файл FRP bypass. Установить. Бұл жерден открыть таңдап, жоғары оң жақта үш нүкте бар байқаған болсаңыздар, соған басып, вход в браузер дегенге басасыздар. Окей. Енді мына жерге кәдімгі басқа Google аккаунтты жазасыздар, яғни пароль мен логинін білетін. Келіңіздер жазайық. Мінекей, жазылды. Далее. Енді парольді мен сіздерге көрсете алмаймын. Мінекей пароль жазылды, енді YT дегенді басамыз. Султан деп бізді жазылды Google аккаунт. Енді бізді қайтадан осы My файлға лақтырады. Енді біз осы тұрған күйінде телефонды бірет өшіріп қосамыз. Егер сіздер жаңағыдай мен айтқанымдай файлдарды сол флешкеге кірмей-ақ, сол интернеттен Google Chrome-нан сіздер оны жүктеп алуда жасайтын болсаңыздар, жүктеулеріңіз келсе, оны іздеп, яғни ссылка бойынша іздесеңіздер болады. Не болмаса, жаңағыдай алдынан жүктеп алып, адамдар кіріп қалып еді. Яғни мен описание қалдырған ссылкаларды қолдансаңыздар да болады. Неке біз телефон өшіп қосылды бізде. Енді біз бастапқы менюдан ары қарай тағы да қайтадан өтеміз. Өтеміз запуск, далее, принять все дегенді басамыз, принять. Неке аккаунт добавлен, Султан, яғни жазылды. Бізде келесі бетке өтуге ол бізге рұқсат етеді. Далее басамыз. Мінекей, далее деген кейін осылай шығады. Подождите, кішкене күтіп отырасыздар. Бұл жерде нет, спасибо, пропустить. Төменге түсесіздер, принимаю. Окей. Төменге түсіп, окей. Окей. Енді магазинімізге адамдар кіріп жатыр, сондықтан видеоны кішкене тоқтап түсіріп атын, себебі олар шалғытпасын деп. Samsung аккаунт деген жерге дейін келеді мінекей. Бұл жерде төменге түсіп пропустить таңдайсыздар. Пропустить. Готовын басасыздар. Мінекей. Готов. Телефон готовка работает дейді. Мінекей біз сіздермен A6, яғни Samsung A6 2018-ді Google аккаунт бұғатынан толықтай шығардық, достар. Сонымен біз настройкаға кіріп, телефонда облака учетной записка кіресіздер. Яғни ол жерден учетной записка кіріп,
жазылған Google аккаунтты біз қайтадан өшіріп бастаймыз. Өшіріп бастайсыздар, қазір телефон сведениені телефон көрсетсем, неке Galaxy A6 дейді. Сведениені ОПО, версия Android 8. Біз жаңа 8-ші аккаунт, Android-қа арналған аккаунтты жаздық файлда. Енді Google аккаунтты өшіріп тастадық. Енді біз бұл жерден общий настройкаға кіріп, сброс дегенге кіресіздер де, сброс данных, сбросить, удалить все деген таңдайсыздар. Менде қазір телефонның заряд кішкене қуат көзі азайып қалған екен, мен телефонды қосып қойсам. Яғни телефонда негізінде қуат көзі бір 15-20-дан кем болмауы керек негізінде. Сонымен сіздер телефонды толықты тағы рет форматтай жібересіздер. Сонда телефон келесіде ашылған кезде, қосылған кезде сіздерден Google аккаунт болатын ешқандай бір сұрамайтын болады. Егер сіздерге видео ұнаған болса, пайдаларыңызға тиген болса, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Яғни лайк сіздерге ешқандай бір лайк басу қиын емес, бірақ сіздердің лайктарыңыз мен үшін өте маңызды. Сұрақтарыңызды комментарияға қалдырыңыздар. Жаңағы файлдарға мен видеоның астына описаниеге сілтемелерін міндетті түрде қалдыратын боламын. Сау, сәлеметте болыңыздар, достар.